Ассалаумағалейкум, құрметті түркістандықтар, құрметті көзқарас бағдарламасын көруші азаматтар. Бүгінгі көзқарас бағдарламасының қонағы қалалық ішкі істер басқармасының бастығы полиция полковнигі Қадырбаев Ерлан Сұлтан мырзамен кездесіп отырмыз. Мынау біздің елімізде бұрыннан келатқан сөз бар. Менің полиция мені қорғайды деген. Сол полицияға қазір көптеген сенім артамыз. Көптеген соған істермен келеміз, жолығамыз. Бұлар әр адамның жаңағы мәселелерін шешіп берудің жағдайында істеп жүрген азаматтар. Осы жігіттерге қай уақытта ісі оңды болсын деген тілекпенен биыл осы жақында осы 2017 жылдың 1 тоқсанында осы Ерлан мырза осы мекеменің осы басқарманың бастығы болып келді. Содан бері қандай игі істер атқарылып жатыр, қандай жақсы өзгерістер болып жатыр, алдында өздерінің алдында қандай мақсаттар бар, сол туралы сөйлеп Түркістан халқының азаматтары содан хабардар болып отырсын деп келіп отқан жағдайымыз бар. Ерлан мырза, мынау жаңа айтқанымыздай осымызға келгеніңізге 1.90-ның көлемі болды. Сізден бұрынғы өткен 16 жылдың есебін сұрамаймыз. Қазіргі өзіңіздің істеген кездегі осы қалай жұмысыңыз алға басып жатыр, қандай істермен кездесіп жатырсыздар, қандай игі істер орындалып жатыр, осы туралы айтып өтсеңіз. Рахмет, Нұрсейін Шәріпұлы. Қайырлы күн, қала тұрғындары. Мен де Нұрсейін Шәріпұлы айтқандай жұмысты осы 2017-нің алғашқы күндерінен, жылдың алғаш күндерінен бастап жұмыс атқарып келемін. Енді келіп, көңіл бөліп, бұндай келгендеріңізге рахмет. Ол да негізі қала тұрғындарына керек, өйткені ішкі істер саласында болып отқан, қала төңірегінде болып отқан қылмыс жағдайы, басқа жағдай қала тұрғындарына керек деп ойлаймын. Енді цифрды енді қала тұрғындарына бұл айтарлықтай цифрмен былай айтқан кезде онша қызықты болмайтын шығар, бірақ сонда айтып өтейін. Былтырғы қарағанда осы үш айдың көлемінде қылмыс біршама төмендеді. Былтыр осы үш айдың қорытындысымен 828 қылмыстық әрекет тіркелсе, биыл 689-ға дейін кеміді, 16.8%-ға. Былтырғы 2016-ның 1 тоқсанымен салыстырғанда осы 2017-нің 1 тоқсанында 16.8%-ға қылмыс төмендеді. Сонымен қатар өткен жылдың 3 айымен салыстырғанда криминалдық полиция қарасты бағытта қылмыстар 756-тан 624-ке немесе 17.4%-ға кеміді. Сонымен қатар қала көлемінде орын алған барлық ауыр және аса ауыр қылмыстардың жалпы саны былтыр 59 болған, қазір 48 фактіге төмендеді ауыр қылмыстар. Олардың ашылу деңгейі өткен жылдың 3 айында ауыр қылмыстардың ашылуы 67.3% болса ашылу пайызы, биылғы 3 айда 84.1%-ға көтерілді ашылу пайызы. Оның ішінде ауыр қылмыстардың ашылу пайызы 64%-дан 82.9%-ға көтерілді. Ал аса ауыр қылмыстардың ашылуы 100%. Жедел іздестіру шараларының нәтижесінде қала көлемінде орын алған аса ауыр қылмыс түрлерінің оның ішінде қасақана адам өлтіру, әйел зорлау, қасақана ауыр және дене жарақатын салу, бұзақылық, қорқыту алу қылмыстарының ашылу пайызы 100%. Яғни ашылмаған қылмыстар ондай жоқ. Соған қол жетіп отырмыз. Ереке, бұл дұрыс екен. Шынында биылғы жетістіктеріңіз әжептәуір ілгері басқан екен. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз. Сіз кеше осы қызметке тағайындалудың алдында подполковник званиеменен орынбасар болып істеп жүрдіңіз. Сонда көп, мына 12 ауыл округі бар ғой бізде. Сол 12 ауыл округін сол қызметте жүрген сіз араладыңыз, халықпен жұртпен кездестіңіз. Сонда сол ауыл округін енді бәрінде емес, әсіресе мынау Сауран ауылында, округінде, мынау Жібек жолы округінде, сосын мынау Үшқайық ауыл округінде, әсіресе сол жақтарда мал ұрлығы туралы көп әңгімелер, көп сұрақтар қойылды сізге. Осы қазір сол мал ұрлығы туралы қалай болып жатыр? Ол жаңағы сол малы ұрланған, жәбірленген адамдардың өнелері, сұрақтары орындалып жатқан жағдай бар ма? Осы мал ұрлығы туралы айтып өтсеңіз. Енді мал ұрлығы былай айтқанда өзекті мәселенің бірі, Мүсейін Шәріпұлы. Оны халықтың қанша халық келді алдыма, былтыр да келді, биыл да келді, бұрын қылмыстарды
айтып келді. Ашылмай жатқан қылмыстар бар, былтырғыдан да, бұрынғы жылдан да ашылмай қалған қылмыстар. Ол былай айтқан кезде өзекті мәселе, жанымызға батады. Енді биыл былтырмен салыстырғанда тағы да цифрмен айтып өтсем, бөтен мүлікті ұрлау деп бәрін жатады. Мал ұрлығы болсын, пәтер ұрлығы болсын, қалта ұрлығы барлығы бұл бөтен мүлікті ұрлау қылмысына жатады. Былтыр 472 факті болған жайда бөтен мүлікті ұрлау, биыл 452. Оның ішінде былтыр 68 мал ұрлығы болса, биыл 34 пайызға, жартылай төмендеді, 21 пайызға төмендеді. Сонымен қатар бөтен мүлікті ұрлауға байланысты қылмыстардың ашылу деңгейі былтыр 22% болған ашылу деңгейі, қазір 60%-ға қол жеткіздік. Оның ішінде мал ұрлығына байланысты қылмыстардың ашылу пайызы 50%, ал пәтер ұрлығының ашылу пайызы 67-76-7%. Бүгінгі таңда өндірістегі бар қылмыстар бойынша тергеу амалдары аяқталған соң тағы да соттың қарауына жататын қылмыстық істер бар. Ол да ашылу пайызына әсер етеді. Енді ол былай айтқан кезде ең бірінші біз алдын алу жұмыстарын жүргізудеміз. Ең бірінші ол бұрынғы ең бірінші енді ауылдарда мал ұрлықпен айналысқан азаматтар бар, бұрын сотталған азаматтар бар, сол бойынша солармен жұмысты былай айтқан кезде жұмыс солармен жүргіздік. Есіңізде болар, ерке, бір сізбенен Жібек жолы ауылында кездескенімізде жаңа ауылдың адамдары сол ұрыларды білеміз дегендей қылды, бірақ айта алмаймыз дейді. Осы мәселелер бар. Онда ол адамдарды айта алмайтыны ертеңгі күнді ойлайды ғой. Мен бүгін оны айтсам, ертең тағы да бүгін бір сиырымды ұрласа, ертең он сиырымды ұрлап кетемін деп қауіптенеді. Осы халықтардың осындай күдігі де бар енді. Бұл ұрлық жөнінде сол жерде үлкен әңгіме болды ғой, сіз болдыңыз, өзіңіз жүргізіп отырсыз ғой. Енді мынау қала үлкен, микрорайон бар, басқа да жеке үйлер бар, тұрғындар көп, ұрлықтың неше түрі бар ғой енді. Сіз осы жерде жаңағы квартира ұрлықтары туралы айрықша жаңағы атап өтсеңіз, осы квартира ұрлықтары туралы істер түседі, сол қаралап, сол ашылып жатыр ма, жоқ па, әлде де жаңағы кейінгі қалып жатқан, әлі бітпей жатқан істер бар ма, осы туралы бір тоқтап айтып өтсеңіз. Өзіңіз айтып өткендей, мал ұрлығы өзекті мәселе болса, оның ішінде пәтер ұрлығы ол қаланың ішінде кең етек жайған. Ол бойынша да біраз жұмыс атқарды деп айтуға болады. Жаңа айтып кеттім ғой, пәтер ұрлығы былтыр пәтер жалпы мүлікті ұрлау 472-ден 452-ге төмендеді. Ол да алдын алу жұмыстарының нәтижесі деп ойлаймын. Бірақ сонымен қатар әлде де алда жұмыс істейтін мәселелер өте көп. Қазіргі кезде осы пәтер ұрлығы бойынша осы наурыздың айының ішінде осы Ордабасы ауданының бір азаматы ұсталды, 20 факті мал пәтер ұрлығымен. Одан кейін қалта ұрлығы бойынша Сарыағаштың бір 4 әйел азаматы ұсталды. Оларда 15 факт қалта ұрлығы. Келеді базарға келіп, киім ұрлап кетеді, затын ұрлап кетеді, 4 әйел. Сол бойынша кәсіпкер. Ол да 15 фактімен ұсталды. Соның Кентаудың азаматтар, 4 азамат тоже осы жерден 6 фактпен ұсталды. Кейін тергеу болса, Кентаудан тоже өздерінде 8 факті бар екен. Кентау ол істі алып, Кентау қамап сотқа жіберді. Осы жылдың басында Қызылордадан келіп ұрлық істегендер болды. Қызылордадан келеді, такси жалдап, азында келеді де кешке дейін ұрлық істеп қайтады. Енді өзімізде Түркістан үлкен сауданың ортасы, базарымыз бар, келіп былай айтқан кезде көпшілік орындарда қылмыс деп сондай жайттар көп болды. Былай айтқан кезде келіп жатқан азаматтар шеттен келіп жатқан, ұсталып жатыр деп жатқан жоқ. Сондықтан пайызымыз жоғары ұсталып жатқандықтан. Ең бірінші мәселе бұл жерде халықтың өзіне де кішкене түсіндірме жұмыстарын жүргізсек деймін. Иә, олар келеді, мысалы көше көшемен жүреді де әр үйді барып есігін қағады, терезесін қағады, ашпаса сыртта қарап тұрады да қалған ішіне түсіп ұрлық істейді. Есік құлып түгереді да ішке түседі. Енді бұл жерде полиция қызметкерін енді таза деп айтпаймын, таза болғанда былай жұмыс жақсы жүргізіп жатыр деп айтпаймын. Олардың да кемшілігі бар. Оларда әр үйге былай айтқан кезде жаяу жүріп қарап жүру керек. Әр есік құлтаулы тұрған үйлерге былай айтқан кезде көршісіне барып айтып түсіндіру керек.
алдын алу керек қылмыстың былай айтқан кезде. Осы жерде бір нәрсе шарпы айтып кетейін деген қаланың тұрғындарына ескертіп беретінде, енді полиция тарапынан алдын алу жұмыстарын, қылмыстың алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Бірақ қала тұрғындарының өздерінде ескертіп беретінде, өздері сақ болса деймін. Өйткені қылмыскер қандай үйге барады? Былай айтқан кезде қоршаусыз үйге, терезесі қоршаусыз, былай темір решетка салмаған сонда үйге барады. Ешкім былай айтқан кезде үйді қараусыз қалдырмаса деймін. Сол сияқты базарда да әр өзінің заттарына, сүңгілеріне сақ болса деп сұранамыз. Мал жайты бойынша да енді полиция ол бойынша да айтқанда жұмыс жүргіземіз, бірақ енді жайында жүрген малдар жоғалып кетіп жатыр. Сол өздері де сол жағына естеріне салып, малдарын көріп, тексеріп, полициямен бірге жұмыс жүргізсе дейміз. Ол бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Өткен қаланың ауылдың ақсақалдары келген, олармен де жұмыс жүргіздік, оларға да айттық. Ана мал бағатын адамдарды, балдарды сол жақтан қазір сақшы деген бізде беріліп отыр. Әкіматтың тарапынан сол бойынша айлық береді. Өзінің ауылдың адамдарына келсе айлық беріп, өз малдарына қарап тұрса, бір жерден айлық алады, бір жерден жұмыс, и өздерінің бір жерден малдарына қарап жүреді. Сол жағын жұмысқа жүргізіп жатырмыз. Ереке, былай деп отырсаңыз дұрыс. Енді әр қораға, әр жан кәсіпкерге барып басына бір милиция қоймайсыз ғой. Сондықтан айтып отырсаңыз дұрыс, әркім өзінің малына, мүлкіне, жаңа отанына өзі қарап, жинақты болып, далада жүрген малдарына да күнделіп тексеріп сөйтіп тұрса, әйтеуір ұрлық болмайды емес, болады. Бірақ сол аздау болар еді. Милиция қызметкерлерінде де жұмыс, олардың әр участковыйдың өзінің әртүрлі өзіне арналған жұмыстар бар. Одан да басқа сонысымен шұғылданар еді. Сондықтан жаңа айтып отырғаныңыз, малдарыңызға, мүліктеріңізге ие болыңыздар деп отырғаныңыз өтеріңіз. Енді мынау мошенничество, алдау, арбау, мысалы біреудің ақшасын алып, біреудің квартирын ауыстырып алып, бір-біріне неше түрлі қулық жолдармен осындайлар жағдай болып жатады ғой. Сонда жаңа адамдар, жәбірленушілер келіп сіздерге жалын жалбарып арызын жазып келіп жатады. Осы мәселе мошенниктер туралы қандай нелер бар, істер бар? Осы алаяқтық қоғам және осы мал ұрлығы бойынша не болған жоба болды прокуратураның тарапынан облыстық. Оның әкімшілікпен бірге осы прокуратура, әкімшілік, полиция саласы бойынша жұмыс жүргіздік былтырдан бері. Соның жобамен жоспарлап жұмыс істедік. Мысалы, мал базарында ені жоқ, былай айтқанда құжаттары жоқ малдарды былай айтқанда сатуға кіргізуге мал базарға тыйым салдық. Соның мал соятын жерлерге барып түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Алаяқтық бойынша да дәл солай. Алаяқтық қоғам деген жоба жүрді былтырдан бері. Соның әсерінен мысалы алаяқтық қылмысы құрамы жоқ қылмыстарды түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, сотқа жолдап, адамдармен түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, сұхбаттасып, теледидарға беріп, газеттерге түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, соның салдарынан жаңа айтып өттім, алаяқтық қылмысы да көп төмендеді. Қазіргі кезде былтыр 68 қылмыс болса, биыл 30 қылмысқа төмендеді алаяқтық. Оны алаяқтық қоғам кеше алдыңғы күні облыс прокуратурада жиналыс болып, оны жобадан алынды, өйткені көп жұмыс жүрді. Мал ұрлығы бойынша сондай қазіргі кезде. Біраз жетістіктер бар. Қаралы үстінде болды. Ереке, сіздердің жұмыстарыңыз солай. Біреу мен жетістікке жеттім, бірдеңе таптым, пайда таптым деп келмейді. Біреу жаңағы көз жасын төгіп, жылап, сықтап, неше түрлі бір қиын жағдайлармен келеді ғой. Соның бәрінде қызмет жасайтын сіздер жаңағы орыстың баяғы бар еді ғой сөзі, моя милиция мені бережет деген, менің полиция мені қорғайды деген. Сол сіз қорғаусыздар халыққа, осы Түркістан халқы сіздерге сенеді, арқа сүйейді. Сондықтан мінекей мына жұмыстарыңыз өте жауапты.
көбінесе мен сізге айтар едім, осы жаңа алдын ала ескерту профилактик жұмыстарын жүргізіп отырсаңыздар, осы не құрылым, осы ұрлық, жаңа мошенниктер, басқа да түрлері аз болады ғой деп ойлаймын енді. Ол жөнінде сіздер істеп жатыр екенсіздер. Енді мынау қандай бір іс болсын, қандай іс болғанда да бірінші тергеушілер бастайды бірінші жұмысты. Тергеушілерге жаңағы ақшасын толтырады, басқасын толтырады. Ал енді Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 100 нақты қадамында үлкен көңіл бөлген медиацияға. Медиация, өйткені бұрын біздің қазақтың хандарының 7 жарғысы болған, билер, үлкен кісілер, ақсақалдар шешкен ғой. Сонда біздің президентіміз оның бәрін біліп отырдағы сол салдарлы саясаттың арқасында апарып, әрбір осы істеген қателіктер олар, басқа олар апарып түрмеге тыға бермек. Сол кісілер бір-бірімен келістірсін, екінші ол істегеніне қайтып істемейін шығар деген ниетпен президентіміз сондай ұран тастап отыр. Соның үстінде қазір енді медиатор жұмыстары ашылып жатыр, болып жатыр, онда сауатты жаңа юристтер істеп жатыр енді. Осы жөнінде жаңа сіздердің тергеушілеріңіз қандай істер жасап жатыр? Дұрыс айтасыз, осы Қазақстан Республикасының осы 2011 жылдан бастап, тамыз айынан бастап медиация заңы күшіне енген. Бұл өте керекті мәселе. Мысалы, екі жақ татуласып жатса, қылмыстық сотқа бармай-ақ, даже прокуратура тарапына бармай-ақ, осы өндірістен екі жақ келісіп жатса, медиацияның заңына сәйкес қылмыстық қарады. Екі жақ бір-бірін кешіріп жатса. Ол тараптардың арасында орын алған алып отырған даулардың бір-бірінің қанағаттандырар шешімге қол жеткізуі. Ол бойынша қазіргі кезде жа айтып отыр, бізде ондай істер бірінші ол ауыр қылмыстарға жатпайды. Орташа, жеңіл дәрежеде теріс қылықтар бар, соларға ол медиация заңы былай айтқан кезде күші соларға жетеді. Ол қазір бізде медиаторлар Түркістанда бар, Тұран телевидениесінде талай жарнамаға енгізілді. Олардан барып, сұхбаттасып, мәлімет алып, тергеу барысында қылмыстықтарды, осы тергеу саласында барысында қысқартуға болады ол қылмыстықтарды. Негізінде сол медиатордың қызметтері сіздерге де сот саласында да көп пайда істеп жатқан жағдай бар ғой, иә? Әрине. Ол жеңілдетеді бір жерінен. Мысалы, 93 қылмыстық істер әрекеттің осы 55-і медиация тәртібімен қысқарды осы 3 айдың ішінде. Ол үлкен жетістік. Сондықтан адамдарда мысалы, мына адамдар мысалы бір жағдай болады тағы, сол бірімен бір кездесе алмай келісе алмай жүреді. Ал соның ортасында медиация екі жағы бірдей болып медиация екеуін келісіп жібергенде, оған бұл мына қаламменен ақ қағазға түсіп жатқан жоқ. Орыста мақал бар ғой, что написано пером не отрываешь топором дейді ғой. Ақ қағазға түскеннен кейін ол оңай болмайды. Сондықтан сол жаңағы медиаторлар арқылы келісім біріктіру арқылы келісіп жатқаны ол өте жақсы болады. Көп халық түсінбеуі де мүмкін, қылмыс болды ма, сотқа бару деп бару тек сотта шешіледі деп ойлауы да мүмкін. Сондықтан медиация заңымен қылмыс барысында екі жақ татуласып жатса, қысқартып келісіп жатса қысқартуға болады. Енді істеп жатқан тірліктеріңіз туралы Ерлан мырза естік, таныс болдық. Көптеген халық қазір осы теледидарды көріп отырса, полиция, ішкі істер басқармасының істеп жатқан тірліктерімен қазір танысқандай болды, енді жаман емес, жақсы. Ал енді мынау қызметке жаңадан келдіңіз, жаңа талапсыз, әркім осындай үлкен қызметке келгенде алдына мақсат қояды. Сол мақсатыңыз, оның үстіне мынау осы бүгін биылғы алдыңыздағы 17-ші жылғы ішкі істер басқармасының алдында тұрған мақсаттар, осы қандай жобалар бар? Мысалы, қалай істейміз, қалай болады деген ойларыңыз бар, сол туралы айтып өтсеңіз. Нұрсәлі Шәріпұлы, тағы да былай айтқанға рахмет айтамын. Келіп, сұхбаттасып, полиция қызметкерінің істеп жатқан жұмыстарын көрсетіп, айттым ғой, халықпен полиция тығыз байланыста болу керек, біз халықтың сенімінен шығуымыз керек деп ойлаймын. Келгеннен осы жұмысқа алғашқы күннен бастап, ең бірінші өзіміз тәртіптен бастап жатырмыз. Арамызда ең бірінші тәртіп болса, жұмыста болады, көрсеткіште болады деп келіп, өзіміз жазып қойдық. Бірінші тәртіп, намыс, ұлтжандылық деп. Күнде азында өзіміз былай нұсқау беріміз ғой.
түсетін нарядқа басқа қызметкерлерге айтамыз, бірінші тәртіп, одан кейін намыс, ұлтжандылық болу керек деп. Енді алда жоспарларымыз бар, және сан көрсеткішін былай біразын айтып кеттік. Ол көрсеткіш былай жақсы болғанымен әлде де алда істейтін жұмыстарымыз көп. Ол қоғаммен, осы халықпен бірге жұмыс істеуіміз керек. Өткен жолы неде жиналған кезде айттық қой, қалаға қазір видеокамералар керек деп. Қазір әкімшілік тарапынан 70 миллион теңге бөлінді. Ол мына үлкен екі көшемізге, тағы басқа көшелерге қойып атсақ, бізге үлкен ол көмек. Соны қойып атсақ, одан кейін әр жанұя осы тәртіпті өздерінен бастаса, отбасынан. Отан отбасынан, тәртіп отбасынан деп айтады. Әр күнде көлік айдайтын балдарына күнделікті басқа да тәртіп мәселесін айтып отса, ол да үлкен бір жетістік болды. Мектептегі балдарына айтып отса, ол да үлкен бізге көмек бұл айтқан кезде. Біз мектептермен де сұхбат өткіздік, әр мектепке барып, өзімізден бастап, орынбасарлар бөлімше бастықтарын бөліп, 17 мектеп бәріне барып кездестік балдармен. Сабақ өткіздік, бұл айтқан кезде лекция өткіздік. Көшеде қалай жүру керек ережелерін айтып түсіндірдік, өздерін сақтану керектігін айтып түсіндірдік, және қазір әр мектептің алдына былай анау жолаушыға өтетін жолаушыға күнде әр ауысым кезінде біздің қызметкерлер тұрады. Бірінші күннен бастап соны қолға алдық. Өйткені баланың денсаулығы бәрі ең өзі керекті мәселе. Осы сәтті пайдаланып, Нұрсет Шәріпұлы, қала тұрғындарын Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Әрқайсысына денсаулық, отбасына бақыт тілеймін. Еліміз тыныш болсын деймін, оның ішінде Түркістан тыныш болсын деймін. Сол бойынша бірігіп жұмыс істейік. Біздің полиция басқармасы әрқашан есік ашық, өзім де есігім ашық. Келем, ақпарат алсам, нұсқаулық берем деген қала тұрғындарына әрқашан есігіміз ашық. Рахмет. Рахмет, Ерлан Сұлтанұлы, бүгінгі сұхбатыңызға. Сіздің жұмысыңыздың көп екенін білеміз, сонда да уақытыңызды бөліп, мынау жарты сағаттай уақыт бөліп бізге сұхбат бергеніңізге, мынау жұмысыңызбен болғанымен, өткенімен, келешегімен танысқаныңызға тағы да рахмет айтамыз. Мынау жұмысыңызда Алла абырой берсін, деніңізге саулық берсін, еліміз жұртымыз аман болсын деп сіздер қызмет жасай берулеріңізді Алла нәсіп етсін.